Қытай нарыққа бағытталған және заңға негізделген әлемдік деңгейдегі бизнес орта құруға ниетті. Бұл туралы Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесінің баспасөз кеңсесінің брифингінде хабарланды. Шенділердің сөзінше елге бірыңғай ұлттық нарық құру, адал бәсекелестікті қамтамасыз ету және кәсіпорындардың өндірістік шығындарын азайту қажет. Өткен жылы Қытай заңының үстемдігін нығайту және компаниялардың мүдделерін қорғау бойынша бірқатар шаралар енгізді. Келесі кезең халықаралық жүйелер мен стандарттарға негізделген жоғары деңгейдегі ашықтыққа және шетелдік инвестициялар ағынына қол жеткізу. Шетелдік кәсіпорындардың жұмыс жағдайларын жақсарту үшін әкімшілік кедергілерді азайтып, тиімділікті арттыру қажет. Біз бәсекелестікті сақтау үшін әділетсіз шектеулерді алып тастаймыз, жергілікті протекционизмді төмендетеміз, жеке және шетелдік компанияларға әсер етпейтін заңдар мен ережелерге түзетулер енгіземіз, экономиканы қолдау және ұлттық жобаларға салынатын жеке инвестицияларды ынталандырамыз. Өткен жылы біз шетелдік инвестициялар үшін қолайлы жағдай жасауға 24 шараны іске қостық, олардың 60%-нан астамы сәтті енгізілді. Мысалы, интернеттегі шетелдік компаниялардың мүдделерін қорғау, трансшекаралық деректер ағындарын реттеу және зияткерлік меншікті қорғау бойынша шаралар қабылданды. Биыл Қытай Халық Республикасы Коммерция министрлігі ай сайын шетелдік инвесторлармен және компаниялармен кездесіп, олардың мәселелерін қарастырып, оларды шешу үшін жұмыс істейді. Қытай Халық Банкі 5 ақпаннан бастап елдегі банктер үшін резервтік талаптардың нормасын 0,5%-дық тармаққа дейін төмендетті. Бұл соңғы 6 ай ішіндегі екінші рет төмендету шарасы. Енді орташа өлшенген көрсеткіш 7%-ді құрайды. Монетарлық ынталандыру Қытай Халық Республикасы экономикасына шамамен 1 триллион юань әкеледі. Айта кетейін, өткен жылы Қытай Халық Банкі резервтік талаптардың нормасын 2 рет төмендеткен болатын. Сарапшылардың пайымдауынша, бұл жолғы шаралар көктемгі мереке кезінде тауарлардың өтімділігін қамтамасыз етеді және қаржы нарықтарының қалыпты жұмыс істеуіне ықпал етеді. Өткен жыл Қытай экономикасы үшін өте жағымды жыл болды. Осы салада қол жеткізілген оң нәтижелер арқылы Қытай дамыған елдерді басып озып, болжанған межеден асып түсті. Осы көрсеткіштерді көріп, халықаралық валюта қоры келесі жылға жасалған болжамдарын қайта қарауға мәжбүр болды. Осылайша сарапшылар Қытай экономикасы 4,2%-дан 4,6%-ға дейін өседі деп болжам жасады. Бұл өткен жылғы бағалаудан 10,4%-ға жоғары. Бұл алдыңғы жылдардағыдай керемет өсім болмаса да, ол әлемдегі және экономикасы дамыған барлық елдердегі орташа деңгейден жоғары көрсеткіш. Халықаралық валюта қоры мамандарының пікірінше, Қытай экономикасының өсуін жылжымайтын мүлік саласындағы проблемалар мен сыртқы сұраныстың аздығы тежейді. Қытай Халық Республикасы жаһандық экспорттың локомотивіне айналып, тұтыну көрсеткішін арттырып келеді. Ел біртіндеп жоғары технологиялық өнімдерді өндіруге көшуде. Қытайдың қызмет көрсету секторы тұрақты дамып келеді. Іскерлік белсенділік индексі қаңтар айында 52,7 пунктке дейін өсті. Бұл дегеніміз саладағы жағдайдың жақсарғанын көрсетеді. Деректерді Кайсин қаржылық медиа тобы жариялап, көрсеткіш 13 ай қатарынан өсіп келе жатқанын хабарлады. Алайда бұл көрсеткіш 90-мен салыстырғанда 10-2 тармаққа төмен. Қаңтардағы өсім нарықтардағы жағдайдың жақсаруына және қызметтер экспортына тапсырыстардың артуына байланысты болды. Кәсіпорындар сұранысты қанағаттандыру үшін қызметкерлер құрамын кеңейтуге көшкен. Сондай-ақ шикізаттың, жұмыс күшінің және көліктің құны артып келеді. Бұл қазірдің өзінде материалдар бағасының төмендеуіне әкелді. Кайсин компаниясы жариялаған PMI жиынтық индексі өткен айда 52,5 пункт болды, ал 90-да 52,6-ға жеткен. Қытайдың Сычуань провинциясы өткен жылдың қорытындысы бойынша сыртқы сауда көлемін 20%-ға арттырды. Сарапшылардың айтуынша, мұндай жоғары көрсеткіштерге жетуге жергілікті биліктің сауатты саясаты және дамыған логистикалық инфрақұрылым ықпал еткен. Мысалы, аймақтың әкімшілік орталығы Чэнду қаласындағы осы логистикалық орталықтан тауарлар бүкіл әлемге жөнелтіледі. Нақтырақ айтар болсақ, жердің кез келген нүктесінен тапсырыс берушілерге жіберіледі. Сондай-ақ, қытайлықтар шетелден тапсырыс арқылы алған сәлемдемелері де осында келеді. Өткен жылдың алғашқы 9 айында орталық Сычуань провинциясындағы тауарлардың ең үлкен көлемін өңдеді. Өсім бір жыл ішінде 6%-дан асты. Қытайдағы пандемия жағдайы ең нашар болған 2020 жылдың өзінде біз 500 миллион юаньнан астам импорт пен экспорт көлеміне қол жеткіздік. Және шетелге құрғақ нәресте сүтін экспорттай алатын жалғыз логистикалық орталық болдық.
Бұл жергілікті билік логистикалық орталық арқылы өнімді экспорттайтын компаниялар үшін ұйымдастырған жеке кеңестердің арқасында мүмкін болды. Мұндай ынтымақтастықтың арқасында жүктерді кедендік рәсімдеу уақыт айтарлықтай қысқарды. Орталықтың тағы бір артықшылығы географиялық орналасуы. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, мына тас жол Тяньфу халықаралық әуежайы мен Чэнду халықаралық әуежайына барады. Осы жол арқылы біз екі әуежайға да жарты сағатта жете аламыз. Логистиканың тиімділігін арттыру үшін орталық автоматтандырылған роботтық жабдықтарды белсенді енгізуде. Олар мұнда жеткізілген тауарларды соңғы жөнелту пунктіне байланысты санаттар бойынша сұрыптайды. Біздің қойма күніне 6000 тапсырысты өңдей алады және бұл үшін тек бір ғана жауапты қызметкер қажет. Бұл машиналар тәулік бойы жұмыс істей береді. Жергілікті билік логистикаға үлкен сенім артуда. Провинция жергілікті дәстүрлі өнеркәсіптің сыртқы нарықтарға шығуын ынталандыру үшін бірқатар тиімді шаралар қабылдады. Сондықтан трансшекаралық тауар жеткізілімдері алдағы жылдары Сычуанның дамуы үшін маңызды рөл атқарады. Қаңтар айының қорытындысы бойынша Қытайдың логистика тиімділігінің индексі 52.7% құрады. Бұл туралы Қытай логистика және сатып алу федерациясында хабарланды. Бұл көрсеткіш желтоқсан айымен салыстырғанда 0.8%-ға төмен. Мамандардың айтуынша оған бірқатар өңірдегі қолайсыз ауа райы себеп болған. Алайда қаңтар айындағы мерекелерге байланысты сұраныс күрт көбейіп, жағдай бірден тұрақталды. Айта кетейін, көрсеткіш 50 пункттен жоғары болса, онда өсім бар деген сөз. Ал одан төмен болса, сәйкесінше салада құлдырау барын білдіреді. Жалпы логистикалық тиімділік индексі елдегі бүкіл логистикалық жеткізу тізбегіндегі өнімділікті өлшейді. Қаңтардан бастап кейбір аудандарда қалың қар жауы логистикаға деген сұранысты азайтты, бірақ логистикалық операциялардың өсуі, атап айтқанда корпоративтік іскерлік белсенділік пен тау-кен өндірісі, сондай-ақ көктем мерекесі қарсаңында сұраныстың артуы бүкіл саланы тұрақтандырып, оң динамика орнатты. Қытайда көктем мерекесі қарсаңында жолға шыққан жолаушылар саны артып келеді. Мереке жақындаған сайын адамдар ағыны да көбеюде. Мысалы, соңғы жексенбі күні елдегі пойыздарға 13 миллионға жуық адам мініп діттеген жеріне жеткен. Ал мамандардың болжауынша демалыс күндері Қытайда 107 миллион адам сапарға шығады. Көптеген жолаушыға ауа райының қолайсыз болатыны да кедергі емес. Себебі халық көктем мерекесін жақындарымен қарсы алғысы келеді. Ал елдегі теміржол қызметкерлері болса, ауа райының кедергі келтіретінін алдын ала болжап, тыңғылықты дайындалған. Мысалы, қалың қар жауған аймақта пойыздардың жылдамдығын сәл азайтады, немесе қар басылғанша күте тұрады. Осылайша жолаушыларға сапалы қызмет пен ыңғайлы жағдай ұсынамыз деп отыр. Көктем мерекесіне санаулы күндер ғана қалды. Бүгінде халық аталған мейрамға барынша дайындалуда. Елдегі барлық дүкендер мен базарларда сауда қыза түскен. Алаңдарда үнемі жәрмеңкелер ұйымдастырылуда. Осындай жәрмеңкенің бірі Бейжіңнің орталығында орналасқан Еңбекшілер стадионында ашылды. Жаңа жыл қарсаңында жұмыс істеп тұрған сауда орталығы келушілерге мерекелік көңіл күй сыйлап, басты мейрам жақындап қалғанын сыбырлап тұрғандай. Демалыста жәрмеңкеге күніне 20-30 мың адам келеді, ал жұмыс күндері шамамен 20 мыңдай адам келеді. 300-ден астам арнайы орында 10 мыңға жуық тауар қойылған. Олардың арасында азық-түліктен бастап үйге қажетті заттар, киім-кешек, жаңа жылдық кәдесыйлар, сән заттар бар. Бір сөзбен айтқанда керектің бәрі бар. Тіпті сатушылар деликатес тағамдардың дәмін көремін десең ақы алмайды. Айта кету керек, жәрмеңкеде белдеу және жол жобасына мүше 15 мемлекеттің арнайы қойған тауарлары да кездеседі. Мен орыстардың балын жақсы көрем, соның дәмін көру үшін осында арнайы келдім. Ұнаса сатып алам. Жалпы жаңа жылға дайындық жұмыстарын аяқтадым. Өзімізге жететін көлемде ет пен балық сатып алдым. Біз осында жеміс-жидек, жаңғақ және түрлі тәттілер алуға келдік. Одан бөлек көп кездесе бермейтін ерекше заттарды іздеп жүрмін. Осындағы атмосфера қатты ұнайды. Әйтпесе алған нәрселерді онлайн тапсырыс беру арқылы алуға да болады. Қытай астанасының тұрғындары мен қонақтары үшін бұл күндері қаланың 20-дан астам ауданында жаңа жылдық іс-шаралар сериясы өтеді. Сондықтан әркім өз қалауына сай ойын сауықта болады. Қытайлықтар үшін жылдың ең маңызды мерекесі жақындаған сайын көптеген адамдар жаңа жылдық атмосферадан толық ләззат алу үшін қаражаты мен уақытын аямай шығындалуға әзір. Себебі мұндай мереке жылына бір-ақ рет болады.
Айдахар жылы жақындаған сайын, халықта оған дайындықтарын күшейтіп жатыр. Себебі жаңа жылды барлық адам керемет қарсы алғысы келеді. Ал Қытайдың оңтүстігіндегі тұрғындар бұл мейрамға ерекше дайындалады. Олар жыл сайын үйлеріне құтыда өсіп тұрған мандарин ағашын сатып алады. Себебі бұл ағаштың өнімі алтын түстес болғандықтан үйде молшылық пен байлық болады деп сенеді. Елде сатылатын мандариндердің 80% Гуандун провинциясының Фошань қаласына қарасты Чэньцунь ауылында өсіріледі. Халық арасында бұл ауыл Қытай мандаринінің отаны деп те аталады. Себебі мұнда 2000-ға жуық отбасы мандарин өсірумен айналысады. Солардың бірі Лу Цинчу. Ол биыл жақсы өнім алып, көбірек пайда табамын деген сенімде. Мереке қарсаңында осы ауылдан елдің түкпір-түкпіріне мандарин тиеген мыңдаған жүк көліктер аттанады. Мен өсірген мандариндердің 10% оңтүстік-шығыс Азияға жөнелтіледі. Жақында өнімдерді АқШ пен Еуропа нарықтарына шығарсам деймін. Бүгінгі күні біз мандарин өсіруде автоматтандырылған жүйені қолданамыз. Ол жұмысты барынша жеңілдетіп, жұмысшыларға төленетін жалақыны 6 есе азайтуға мүмкіндік берді. Жаңа жыл қарсаңында мұнда үнемі әр түрлі сайыстар мен түрлі жиындар өтіп тұрады. Бұдан бөлек ең әдемі мандарин ағашын анықтау үшін үлкен сайыс ұйымдастырылады. Биылғы жеңімпаз атағы биіктігі 4 метр, бұтақтары мен жапырақтары 2 метрге жайылған осы ағашқа бұйырды. Мен бұл ағашты өсіруге 6 жыл уақытым кетті. Осындай іспен айналысу оңай жұмыс емес. Зиянкестермен күрес, ағаштарды күнде суару, артық бұтақтарын кесу сияқты күнделікті ұсақ жұмыстар өте көп. Аптап ыстықта да, жаңбырлы күндерде осы жұмыс. Дәстүр бойынша ең әдемі мандарин ағашы қайырымдылық аукционда сатылымға шығарылады. Бұдан бөлек басқа да қызықтары ұйымдастырылады. Жергілікті биліктегілердің айтуынша, мұнда қалыптасқан дәстүрлер мен мандарин бақтары турист тартуға таптырмас құрал болмақ. Бізде туризмді дамытуға барлық мүмкіндік бар. Керемет табиғатымыз, тамаша мандарин бақтары, сыңғырлаған өзендеріміз бар. Осының барлығын тиімді қолдансақ, өңірдегі туризм жандана түседі. Чэньцунь ауылының тұрғындары жыл сайын мандарин өсіруден 300 миллионнан астам юань пайда табады. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, өңірдегі бірқатар ғимараттарға жаңғырту жұмыстарын жүргізіп, қаланың көркін келдірсе, елді мекен көркейіп, туризмде жаңа деңгейге шықпақ. Жаңа жыл қарсаңында үйлеріне қайтып жатқан қытайлықтар саны күн сайын көбеюде. Бұған басты себеп мерекені өз жанұясымен, туыстарымен, жақындарымен қарсы алу. Мысалы, Қазақстан мен Қытай шекарасында орналасқан Қорғас бекеті арқылы күн сайын өзге елде жүрген мыңдаған Қытай азаматы өз еліне өтеді. Нақты деректерге тоқталсақ, 2024 жылдың алғашқы айында Қорғас бекеті арқылы 80 мыңнан астам адам өткен. Бұл 2023 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда айтарлықтай үлкен көрсеткіш. Біз бүгін өте ерте тұрып, үйімізге оралдық. Отбасымызға келгенімізге өте қуаныштымын. Отанымызға оралу, туған үйге келу әрқашан керемет. Мұны сөзбен айтып, жеткізу мүмкін емес. Жолаушыларды кедендік рәсімдеуден жылдам өткізу үшін біздің пункт жолаушылар ағынының өзгеруіне сәйкес қызмет көрсетуді сауатты ұйымдастыруға тырысты. Біз кезекші қызметкерлердің жұмыс кестесін өзгертіп, міндеттерімізді толық орындау үшін үнемі осында жүреміз. Қытай азаматтарының кіруі мен шығуын кедендік рәсімдеу жарты сағаттан аспауы керек. Қытай күнтізбесі бойынша айдахар жылының келуіне аз ғана уақыт қалды. Осыған байланысты Қытай медиа корпорациясы жаңа жылдық гала-концерттің 4-ші дайындық жұмыстарын өткізді. Мерекелік шараны 9 ақпан күні тікелей эфирде көрсетеді. Бағдарламада ән шашу, түрлі билер және дәстүрлі опера мен әзіл-оспақ нөмірлер қойылады. Биылғы жылы ұйымдастырушылар идеяның өзіне де, оның техникалық іске асырылуы мен инновацияларына да үлкен көңіл бөлген.